Мен Оразай Темірғалиев Оразай 1943 жылы 28 сентябрь күні дүниеге келіппін. Қоңыр ауылында бұрын Қарамола дейді атағы бар екен. Арғы атам Елғон, Елғоннан Тойшыбай, Тойшыбайдан Темірғали, Темірғалидан мен тарадым. Сол ауылда туып өсіп 62 жылы орта мектепті бітіріп, күзінде әскерге кетіп, 4 жыл Тынық мұхитта соғыс кемесінде 4 жыл әскери қызметімді атқарып, 1966 жылы күзінде ауылға келдім. Сол ауылдан 67 жылы 66 жылдың аяғынан Талдықорған қаласына автошколға барып, соны бітіріп 67 жылдан бастап Қоңыр ауылында бұрынғы Илиш колхозы болды. Содан 2006 жылға дейін машина айдадым. Мектепті оқып жүргеннің өзінде жас кезімізден бастап колхоздың жұмысына араласып, өгіздің басына міндік, трактордың артында отырып, тырмаға міндік. Сондай өмірімізді өтті. Күзде мектепке барып, шешеме түстен кейін барып, егіннің сыртын шабатын 1 метрлікте қол шалғыменен. Сол түстен кейін соны барып шабам. Оның алдында шешем тракторге су тартатын. Сон Мойнағаш түстен кейін барып Мойнағашпен мені өзім бе тартатын. Кейін колхоз бөшке, арбаға бөшке салып беріп, сонымен тартатын болдық. 1958 жылдары болған бұл оқиға. Әскерден келгеннен кейін 67 жылы Жолтай деген қызбен танысып, екеуміз 67 жылы күзде семья болдық. Содан 7 баламыз бар. Мен Назарбаева Жолтай 1949 жылы дүниеге келіппін. Осы Қоңырдың тумасымын, Қоңырда өстім, балалық шағым, бой жеткен жасым барлығы осы Қоңыр ауылында өсті. Мен Қаржау руынан шыққанмын. Бауырларым Дәуешов Жангелді, Назарбаев Марат. Міне осылар менің бауырларым. 10 жылдық мектепті бітіріп, 1967 жылы 10 жылдықты бітіріп, сол жылы Алматы қаласындағы Абай атындағы институтқа, педагогикалық институтына оқуға түсіп, қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі деген диплом алып шығып, сол жылдан бері 33 жыл педагогикалық стажым осы бірақ мектепте өтті. Қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ бердім. Дүниеге 67 жылы қосағым Оразай мен бас қосып екеуміз отау тігіп, дүниеге 7 бала алып келдік. 3 ұл, 4 қыз. Балаларымның барлығы орындарын тапқан, бәрінің дипломдары бар, бәрінің семьялар бар, бәрі семьялы, қазір бәрі өздері балалар шағалы болып отыр. Енді қосағымыз, отағасы екеуміз 7 баладан өрбіген 13 немереміз бар, 5 шөбереміз бар. Міне, ал немереміздің алды тұрмысқа шығып, шөбере сүйгізіп отыр. 2 жиеніміз де Алматының әскери институтын бітіріп, бірі офицер, бірі Астана қаласында, бірі Алматы қаласында офицерлік қызметтерін, әскери қызметтерін атқарып жүр. 3-ші немереміз Оразаев Ердос Айдарұлы, қазір сол әскери институттың 2-ші курсының студенті.
басқа балаларымыз, немерелеріміз бәрі жұмысын жасап, бір шаңырақтың иесі болып отыр. Қазір өзіміз ең кенже баламыз Оразайұлы Жандостың қолында отырмыз. Баламыз қызмет жасайды. Одан 3 немереміз бар. Сол 3 немеремізді қарап отырмыз. Келініміз мұғалім. Енді біз бейнетіміздің зейнетін көріп, шалымыз екеуміз сол немерелерді бағып отырмыз. Енді әкеміз, менің өзім, әкелерім Назарбаевтар 5 ағайынды болған. Сол 5-еуі де соғысқа барып, соның 3-еуі келмей қалып дағы, менің әкем оралып, сол шешеме қосылғаны кейін 49 жылы мен дүниеге келген екем. Әкем соғыс кезінде жаңағы Ленинград қаласында жараланып жатқан екен, госпитальда. Одан кейін келіп, ол кісі де колхоз жұмысына араласып, кейіннен зейнет жасына жеткеннен кейін зейнеткерлікке шықты. Енді жаңағы Оразайдың ата-бабасына келетін болсам, менің енем, енді Алла өзі кешірсін, Сара деген енем болды. Ол кісі өте еңбекқор, сондай жақсы кісі болды. Жақсы ененің тәрбиесін алдым. Сол кісінің арқасында мен 7 баламның қалай өскенін де білген жоқпын. Сол кісінің көмегінің арқасында. Сол кісінің арқасында мен институтты да бітіріп диплом алдым. Ол кісі өте, менің анам Назарбаев Қатипа, менің анам Назарбаева Әлқия, және осы енем Сарапа колхоздың ең ауыр жұмысын атқарған адамдар, ең қиындығын көрген адамдар. Жауын демей, шашын демей, жаңағы колхоздың жұмысында жүрді. Мөшек арқалады, тас арқалады. Мынау қоңырдан, апаларым айтып отыратын, қоңырдан ат арбаменен ана молалыға бидай таситынбыз, астық апаратынбыз. Сонда қазіргідей мөшек емес, анау бір пұттық қаптарды арқалап түсіріп, аны вагонға тиетінбіз деп айтып отыратын. Енді біз қарап отырсақ, бір пұт деген ол өте ауыр зат қой. Мінекей сондай қиындықтар көрген екен. Мен өзім кішкентай кезімде шешем сиыр сауды. Сол уақытта жаңағы көзімнің әлі алдында, сонда жаңағы жатқан үйімізден сауыншыларға берілген үйдің төбесінен су сорғалап тұратын. Сонда біз жатамыз, үстімізге тағы көрпенің үстіне киіз жауып, текемет жауып сөйтіп жатушы едік кішкентай күнімізде. Міне сонда қиындықтардың бәрін көрді әке шешелеріміз. Ал енді Оразайдың арғы бабасына, мен естуім бойынша арғы бабасы, Алла кешірсін, Тойшыбай ата өте шебер адам болған екен. Ол кісі бүткіл ары бері өткен көшпенділердің киіз үйінің сүйегін жасайды екен. Енемнің айтуы бойынша атамыз шебер адам болған екен. Ары бері өткенде, күздікте, жазда жайлауға өткенде көшпенділердің барлығы сол атамызға не береді екен, қазақ үй тапсырып кетеді екен. Сол қазақ үйдің сүйегін түгел жасап қояды екен. Енді сол атамыздың қолынан шыққан Оразай жатқан бесік әлі күнге дейін біздің үйде сақтаулы. Неден, талдан ойып тұрып жасаған бесік, атамыздың көзі деп апам айтып отырушы еді. Сол Тойшыбай атаның қолынан шыққан дүние деп әлі күнге дейін біздің үйде сақтаулы тұр. Сақтап отырмын, енді балаларыма айтып қоям, ұрпақтарыма. Ал бергі атамызға келетін болсақ, енді Алла кешірсін, атын атаймын. Темірғали атамыз соғысқа бара алмай броньмен қалған екен, денсаулығына байланысты. Ол кісі сол 44-45 жылдар соғыс кезінде Қапал уезінен арбамен пошта тасыған екен. Сондай бір поштамен тасып келе жатқан уақытта
Кәкімбай ағаны кездестіріпті, соғыстан қайтып келе жатқан. Ол кісі енді бойдақ кісі, содан алып келе жатып, әй, үйленгенсің ба десе, жоқ, үйленгенім жоқпын депті. Сөйтсе, әй, үйленбесең менің қарындасым бар, дәмелі деген. Мен соған екеуіңді қосайын деп, жаңағы атам, әпкемізбенен жаңағы ағаны таныстырып, солай екеуін қосқан екен. Солай өзі Кәкімбай аға өзінің естелік кітабында да осы туралы жазып кетеді. Содан кейін біздің атамыздың мінезі сондай бір беткей болған екен. Соғыс кезінде жаңағы соғыстағыларға аяқ киім, жылы киім, қолбақ сондайларды жинайды ғой. Сол уақытта атам анау қазіргі детсад тұрған жерде селпо деген болған. Біздің кішкентай кезімізде әлі көз алдымда. Сол селпоның маңайында халықтан жылу жинайды ғой соғысқа. Сол уақытта атам сол жерде төбеде отырып алып, етігін, жүн нәскиін, қолбағын шешіп беріп өткізіп, мен ақыр соғысқан жоқпын, ең құрғанда менің киімім соғысқа барсын деп сол жерден шешіп береді екен дағы. Содан үйдегі апама сәлем айтады екен. Үйден бір киім алып келіңдер, мен жалаң аяқ қалдым деп. Сондай кісі болған екен. Апам сөйтіп айтып отырушы еді. Сөйтіп неше рет жалаң аяқ қалып, сөйтіп келген аталарың соғысқа бармаса да еңбегі сіңген деп айтып келеді, айтып отыратын. Қазір енді сол кісілердің тілектері, сол кісілердің баталары қабыл болып, біз енді Ораза екеуміз өсіп, өніп, өркендеп отырмыз. Барлық балаларымыздың дипломдары бар, барлық балаларымыздың қызметі бар, үйлері бар. Ештеңкеден таршылық көріп отырған жоқ. Біз де жаман болғаным жоқпыз. Оразайда 40 жыл қызмет атқарды, шопырлық қызмет атқарды. Өкімет бірақ енді оның еңбегін еледі, елемеді емес. Қаншама жаңағы бағалы сыйлықтар алды. Ол уақыт енді бәрі жоққа шықты ғой енді. Ленин ненің похвальный лист, Лениннің похвальный листі дейін алды. Сонымен қатар жаңағы орден трудовой славы 3-й степені дегеніменен наградталды. Енді өкіметке рахмет, 7 бала туғаным үшін мені де құр қалдырған жоқ. Мені алтын алқаның иегері қылды. Екеумізде қазіргі заманда жаңағы мынандай еңбек ардагері деген екеумізде де атақ бар. Еңбек ардагеріміз мінекей медальдары. Мынау менің енді алтын алқа берген алтын алқам балаларым үшін. Енді сол біз разымыз. Қазір енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болса екен. Ауылдың жаңағы көптеген іс шараларына мен қатыстым. Әйелдер советінің бастығы болдым Қоңырда. Түрлі аудандардық шараларға да барып, көптеген шараларға, мәдени шараларға қатыстым. Мен өз өміріме разымын. Мен айтқандай 1967 жылдан бастап еңбек жолын бастадым. Ильич атындағы колхозда. О кезде колхоздың бастығы Мұсабеков Керім деген ақсақал болды. Агроном Дәуешев Жангелді ақсақал болды. Агроном Сыдықов Қалқа ақсақал болды. Сол 67 жылдан бастап сол Керім ақсақал басқарған колхоз өте ошын айтуға облыс бойынша мына Чывар менен бірге алда берген колхозмен бірдей болдық. Біздің колхозда қой өте көп болды. Қой саласында болды колхоз. Сол қойға күндіз түні жем, шөп тартамыз. В основном шопырлар, трактористер. Өте мейірімді, строгий болғанменен өте мейірімді
адамгершілігі мол, жұмысқа требовательный, сондай кісі болды Керім Ақсақал. Үйтпесе тағы да болмайды, колхоз сондай требовательный жағынан мықты болған деп ойлаймын. Мен өзім балалық шағым Назарбаевтардың әулетінде балалық шағым өтті. Жаңағы Дәуішев Жангелдінің отбасында ер жеттім, бой жеттім. Сол жерден мен мектепті бітірдім, сол шаңырақта. Біздің әулеттің ең бір Қоңыр ауылына танымалдығы, Қоңыр ауылына деген сыйластығы біздің әулеттің береке бірлігі еді. Әкелеріміз соғысқа кеткеннен кейін бір үйде 5 жесір кемпір қалған. Сол енді 5 кемпірден барлығы бірақ жерде тұрып, барлық істеген еңбектері сол бірақ үйге құйылып, сондай береке бірлікте еді. Біз кімнен туғанымызды білмеуші едік. Ең үлкен шешеміз Кәтіш, шын аты Кәдірсіз ол кісінің. Одан кейінгі шешеміздің аты Қатипа. Қатипа мынау Текелі қаласындағы қазіргі Қора деген жерден шыққан. Үнемі қалқағаны, мынау мені бауырым, сенің нағашың деп маған үнемі кішкентай күнімнен құлағыма сіңіруші еді. Сонда мен қалқағаны шын менің туған нағашым екен деп, ол кісі көшеде келе жатса жүгіріп шығып, кішкентаймын ғой, сол бас салып ол кісіні құшақтап алдынан шығушы едім. Одан кейінгі шешелерім де сол колхоздың қызметін жасап жүрді. Енді Кәтіш апа менен жаңағы біздің үйменен мына Керім ағалар құдандалы болды. Керім ағаның енді қызмет жасағанын біз білеміз. Өте еңбекқор, талапшыл, жаңағы жақсылығында аямайтын, шамасы келсе жақсылық жасауға дайын тұратын кісі болған. Өмір ғұмырында біздің шоферлар милицияға ұсталып көрген жоқ. Керім ағаның арқасында өмірі бір правасын бір милиция алмаушы еді Керім ағаның тұсында. Одан кейін жаңағы Қырғауыл апаны да білеміз, көзіміз көрген, Күлшан тәтені де білеміз. Енді Қырғауыл апа менен менің Кәтіш үлкен апам екеуі дос сияқты, екеуінің басындағы жаңағы жаулықтары қар-қарадай болып, жаңағы ешкімде ауылда ондай жаулық салмайтын кимешек киіп, бастарына жаулық салғанда екі кемпір, егіз кемпір сияқты болып көзімізге елестейтін. Енді берде ол кісілерден жаңағы ұрпақтар тарады, қыздары, Желдібай баласы, ұлы, сондай ұрпақтары тарады. Жан жақтан ол кісінің де артынан ерген ұрпақтары өте көп. Күлшан тәтені де білеміз, ол кісі де дүниеге бірақ ертерек кетіп қалды, науқастанып. Ол кісі де өте жақсы, көпшіл адам еді. 1963 жылы отпускіге келдім. Сол Владивостоктан. Келсем ауылда, жазда келдім, бәрі жұмыста. Ауылда ешкім жоқ. Мектепте мұғалім физрук болып жүрген Саурық менен 1-2 жасқа үлкендеу болды. Бірақ та ол жасқа қарағамыз жоқ. Бірге ойнап, бірге жүріп, Қоңырдың мектептің спорт залында отпускымды жартысын сол спорт залда Саурық екеуміз өткіздік. Бір күні Саурықтың үйінде отырдық, Қалқақсақалдың де, Саурық бәріміз. Бір ақ Волга кеп тоқтай қалды. Әлгінің ішінен Қазақстан комсомол комитетінің бірінші хатшысы екен. Оныке Сыдықов Саурық осында ма деді, я деп шықтық. Саурық амандасып, сөйтсек Саурыққа кепті. Сол жылы Москвада Спартакиада народов СССР жүру керек екен. Соған в общем, каким-то бірден келмеген жағдайменен Саурық ауылға қайтып кетіпті. Сол Саурыққа специально ана кісі келіп, біздің көзімізше мәшеге отырғызып алып кетті.
Сол спартакиада народов СССРде Саурық бронзовый медаль алып келді. Соны бәріміз қуанып, кәдімгідей ауылдың азаматы болғанға. Алматыға газға барам. Содан мәшінеменен. Онда телефон жоқ. Горный гигантқа барам. Сол жерден Саурықты тауып алып, ол жарыста жүреді, общежитиясында жатады. Сонда қайтқанша бірге болатынбыз. Саурық екеуміз. Саурық аға, менің бауырым, ең үлкен, өзімнен үлкен бауырым Назарбаев Санатпенен екеуі жан жолдас болды. Екеуі қашан көрсең екеуі бірге жүретін Саурық ағаны мен содан білем. Сонда да ойлайтым, ол кісі де менің ең жақын бауырым екен деп ойлайтым. Сөйтсем, ол кісі Қалқағанның інісі екен. Ал Назарбаев Санатпен екеуі сондай өте қатты дос болды. Өте қатты. Бірінсіз бірі жүрмеуші еді, бірге жүруші еді үнемі. Біздің ауылда шопырлардан трактористер көп медаль алды. Орден медаль. Ленин ордені әлке, Өмірбеков әлке болды. Ол кісі областной облыстық мәслихаттың мүшесі болды. Мәшинеменен келіп алып кететін постоянно. Тәжбай деген ақсақал болды. Ол да орден Ленин егері болды. Смаилов Қабиден, ол да Ленин орден егері болды. Айта берсем, Қоңырда өте трактористер өте әйбет болды. Бір мысал келтірейін. Зера совхозда Духново деген совхоздың директоры болды. Сол директор айтыпты. Больше нечего жать депті совхоздан. Если мне дадут трактористов колхоза Ильича и шоферов Пламя революции, я бы еще немножко поднял бы совхоз деп айтады дейді. Сонда біздің трактористер өте еңбекқор болды. Шынын айтсақ, бәрі 50-ден аспай өмірден озды бәрі. Әбенов Сейсенбай, Өмірбеков әлке, Жапишев Сұлтан, Смаилов Қабиден, Тәжбай ақсақал. Кейін комсомол комитеті қыздарды трактористер жасады. Соның бірі Жұмағыз Сейтгариева, Роза депутат болды. Чабандарда бұрыспа чабандар болды. Мұқиып Тоқтасының қызы Азия 1967 жылы шопыр болып келгенімде жоғары жақта болды МТМ. Мәшинелер далада ремонттадық. Бірақ та токарный, слесарный, электрический цехтар бәрі әйбет болды. Диірмен болды сол жерде, кузня бәрде. Содан кейін 1974-75 жылдары ауылға кіреберіс жерден жаңадан МТМ салды, гараж салынды, кейінгі типпенен. О жерде тракторлерін ремонттайтын цехы бөлек, мәшинелерді ремонттайтын бокстар бөлек, моторный цех, слесарный цех, дәу склад болды. Мәшинелер далада ремонтталмай, ылғи бәрі бокста ремонтталып, бокста қоятын болды. Кейіннен кочегарка салынып, мәшинелердің суында жібермейтін болдық, бокста тұрады. Комбайнға өзінде специальный гараж болды. Заведующий гаражам кім? Қаңтарбаев Камел болды. Завмаждвором Разбеков Князбек болды. Главный инженер Оразалин Науқанбай болды. Инженерлер ауысып тұрды енді. Жаңыз Науқанбай болған жоқ, Қапалдан да келді Ораз деген жігіт.
Одан кейін тағы да мына Талдықорған жақтан келді инженер болып. В основном түпкілікті кім Науқанбай менен Камел қалды ең аяғында. Мәшиненің завгары Керім марқұм тұсында Әлімхан болды, Әміров. Одан кейін Әмірханнан кейін мен өткізіп алдым. Менен кейін Омаров Бекен Ақсақал өткізіп алды. Бекен Ақсақалдан кейін Нұртай Мұхамбетов. Одан кейін Жантасов Тілеубай. Сол аяғына дейін сол колхозда заведующий гаражан болды. Хлеборка басталғаннан кейін бір машине, екі машине самосвалдарды қырманға қояды. Қырманда Мұхан Мырзатай деген жігіт, мен екеуміз обслуживать етеміз. Деген жылдары Лұқманов Мекет болды, Байдилдин Чапай болды, Смағұлов Қожағұл Ақсақал болды, Күмісбеков Қамза болды, заведующий током. Екі зерно очистительный ток болды. Біреуінде Лұқманов Мұрат деген оператор болды. Біреуінде Әділбеков Чапай, Ермак дейтіміз. Сол жігіт болды. Соған екі мәшіне, екі мектоққа екеуміз Мұхан Мұрзатай деген жігіт екеуміз екі тоққа полядан бидай тартатынбыз. Подкомбайн Керім марқұм ішке бармай ешқайда, тек қана бізге ғана келетін Текелінің автобазасы. Солар подкомбайн жүретін. Уборкуде, басынан аяғына дейін. Бидай толыққанда өкіметке прицептерін ағып тастап, өкіметке Алажидеге прицептерін тіркеп, кешке дейін подкомбайн жүреді, түніменен элеваторға Алажидеге бидай тартатын. Содан күзде колхозшыларға еңбек ақысына бидай береді ғой. Со бидай бергенде кім? Завсклад Көкенов Тілеубай деген ақсақал болды. Оның сол тартам бәленбай 1000 тонна бидай складқа кіргіземіз. Сонда бәрін бақылайтын, мынаны былай апар дейтін қалқа ақсақал болады ғой. Көріп, мынаны протравкаға апар, мынаны складқа апар деп регулировка жасайтын сол кісі болады ғой. Еңбек ақының бидайын сөйтіп кіргізетінбіз. Мен 67 жылы ең бірінші жаңа мектептің бірінші түлегі біз болдық. Мінеке 27 жылы бізге 60 жыл болады шығар. Еңбек жолымды мен бірден ұстаздықпен бастаған жоқпын. Ең бірінші еңбек жолымды мектеп жанындағы интернаттың асханасында аспазшы қызметінен бастадым. Ол жерде мен 2 жыл аспазшы болдым. 2 жылдан кейін 68-69 жылдары мен аспазшы болдым. 70, 71, 72, 73 жылға дейін не болдым? Жаңағы мектеп интернатында тәрбиеші қызметін атқардым. Біздің сол уақытта тәрбиеші болып жүргенде Дәрменбеков, Тұрсатай тәте, Анел апай бізбен қызметтес, о кісілер үлкен кісілер ғой, бізбен қызметтес болды. Туғанбаева айтқанша столовыйдың завсклаты болды. Содан 70 жылдардан кейін мен мектепке ауысып орыс тілі пәнінің мұғалімі болдым. Орыс тілі мұғалім болдым. Содан кейін барып қазақ тілі өз пәнім бойынша, өз мамандығым бойынша қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ бердім. Жаңағы зейнетке шыққанға дейінгі аралықта 33 жыл аралықтың ең соңғы жылдарын жаңағы қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ бердім. Біз сабақ беріп мектеп қабырғасында қызмет істеп жүрген уақытта біздерде жаңа мектеп директоры Кәкімбай аға болды.
Сиқымбаев Бекетай аға болды мектеп директоры. Одан кейін Галина Ануаровна деген мектеп директоры болды біздің тұсымызда. Бізбен бірге үзеңгілес, бірге үлкен ұстаздарымыз бірге қызмет істеді. Ол Иманалин Мырзабек, ол кісі де қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі болды. Нұғыманова Зілиқа апай, бір жағынан ол кісі менің ұстазым да болды, бір жағынан жаңағы екеуміз әріптес болдық, қызметтес болдық. Одан кейін Қуанышбаева Ажар деген кісілер қызмет жасады. Одан кейін жаңағы Шаужанов Бала Тұрсын оқу ісінің меңгерушісі болды, завуч дейміз ғой. Сонда қызмет атқарды. Ол кісі ой қатал еді, біздің күнделікті сабаққа дайындалып жазып барған поурочный дейміз ғой, орысша ол уақытта. Поурочный пландарыңда келді, күнделікті сабақ өту жоспары ғой, сонымызды сұрайтын. Енді балалықта болды, шалалық, жастықта болды. Кейде балалардан үй шаруасынан қолың тиіп, әлгі күнделікті жоспарыңды кейде жазамай қаласың. Сол уақытта Шаужановтан қашып жүретінбіз көрінбей. Сондай қызықтар да болды. Одан кейін жаңағы Туғанбаев Тұрсынбай аға деген болды. Ол кісі Ұлы Отан соғысының ардагері. Бізбен бірге қызмет жасап, бірге бітірдік институтты. Байдельдина Зина деген болды, бізбен қатарлас жүрдік. Бүткіл мектептің мәдени шараларын сол Байдельдина Зина жүргізуші еді. Біз соның қолдаушысы, жаңағы артынан еріп жүретін қолпашшылы болдық. Сол не айтса соны орындаушы едік жаңағы мәдени шараларда. Көптеген аудандық нелерге барып, жарыстарға барып, одан да біз Қапал ауданы бойынша да, кейін ылғи да жаңағы мәдени шараларда ылғи бірінші орын алып қайтатынбыз біздің Ильич атындағы мектептің коллективі. Коллектив өте ұйымшыл болды, өте тату болды. Ахметова Күлсахан болды бізбен бірге істеген. Штауп Нина Ивановна, Қаңтарбаева Ардақ, мінекей біздің бірге істеген құралпас әріптестеріміз. Майра Ахметовна, мінекей осылар бізбен бірге қызмет жасады. Біз енді жаңағы алдыңғы бітіріп кеткен балаларымызға уже 50 жыл болыпты. Кейінгі ең соңғы жіберген выпускыма 25 жыл болыпты. Мінекей солар 25 жылдыққа, 30 жылдыққа, 50 жылдыққа балаларымыз ұмытпай кездесіп жатыр. Балаларымыздың барлығы, оқушыларымыздың барлығы жақсы, жаңағы бір-бір үйдің иесі болыпты. Бәрінде де жаңағы орны бар, қызметі бар. Енді менің сол 62 жылғы оқушыларымның бірі Жұмадилов Сағындық, қазір осы Бекен Римова атындағы драм театрдың белді актері. Өткен жол тағы неде жүр, тағы бір марапатқа ие болған екен. Жұмадилов Сағындық. Енді көп кімде Құлахметов Кария да менің классымнан бітірген, ол да бір білдей агроном болды. Сондай мақтанып айтатын шәкірттеріміз өте көп. Мақтаныш тұтамыз оларды біз. Жетісу толқындары 1969 жылы Қоңыр ауылының би ансамблі, домбыра оркестрі, вокальный группалар, әжелер ансамблі құрылды. Оған жетекшілік еткен Жолтай Темірғалиева, Зина Байдельдина, колхоздың және мектептің комсомол жастар ұйымының жетекшілері Жанат Жаманбалақызы, Майра Мұратбекова өздерде би-билей жүріп, ұйымдастыру жұмысына араласқан болатын. Енді біз жаңа 7 баланы дүниеге әкелдік дедік қой. Қыз болса да, қыздың баласы да, біз қазір немере дейміз, бірақ қазақ негізінде немере емес, қыздың балалары жиен дейді, одан тарағанды жиен шар дейді. Бірақ енді біздің аналық жүрегіміз, әкелік жүрегіміз оларды жиен шар деп бөле алмаймыз. Оларды өзіміздің немереміз дейміз.
ендеше су жеті баладан 14 немереміз бар, 14-15 немереміз бар. Енді әрбір енді екі шөберені тосып жүрміз, бұйыртса жақын арада екі шөберелі тағы қосылады. Негізінде 5 шөбереміз бар. Енді 2 шөбереміз келсе, дүниеге 7 шөбере болады, Алла тағала. Енді қалай тәрбиеледік? Құдай-ау, ана Айдар деген кішкентай ұлымның бірінші қызы 800 грамм болды. Мінекей соны түбіт шәліге орап, адам болмайды деп әлгіні құшақтап жүріп адам жасадық. Қазір тәуба бір тұрмысқа шығып, бір баласы бар, медик болып жүр қазір. Сол жаңағы 2000 жылы туған кішкентай немере қызымыз 800 грамм болып туған. Одан кейін мынау 90-шы жылдары дүние қиындап кетті ғой. Барлық больницалар жабылып, Айгүлдердің магазиндері, Анар деген қызымның больницалары жабырылып, медик болатын. Барлығы немене тентіреп, Құдай-ау, біреуі бензин сатты, біреуі бір нәрсе сатты. Сонда екі қыз, Анар менен Айгүл 2 баласын әкеп тастаған. Соны атада жұмыс жоқ, менде кешке дейін жұмыс бар ғой сабақта. Бұл кісі сезонный жұмыста істейді дәузилмен, тек қана көктемде, сонан кейін күзде егін піскен уақытта. Содан ана 2 немерені өзі атасы бақты. Сағатқа қарап отырып тамағын береді, сағатқа қарап отырып горшогын нетеді. Міне тауба сол 2 немереде жаңағы біреусі военный болып жүріп, біреусі жаңағы нені бітірді, Жетісудың университетін бітіріп, үйлі баранды жұмыс орындары бар, немерелердің барлығы сондай. Сол жаңағы мен айтып отырған Әйгерім мен Ердос деген немерені осы атасы баққан. Кішкентай 1 жасынан бастап. 1 жасынан бастап атасы бағып, 4-ші классқа дейін біз оқытып, 4 пен 5-ке оқытып, соның кейін таратып бердік. Енді өздерің арғарай оқытыңдар деп. Бұл немереміз негізінде әкесі Жалайыр, сенің бауырың. Аны жаңағы Ердос деген Айгүлдің баласы. Жалайырдың баласы, Жалайыр, қанын айтпайсың ба? Бір күні тамаққа шақырдық көршілерді. Соның Байжан деген тракторист бар болған, ол трактормен келе жатыр екен, елдің бәрі жиналып. Ей, кір. Ой, үстім май дейді, жарайды, кіре сал, енді елдің бәрі жиналып деп. Тамаққа отырып, тамақ ішіп, бүйтіп, қысқы тамақ шеке ғой. Қайтып бара жатса, әлгі Байжан май шапкысы жоқ. Бәрінің шапкілері, киімдері ілулі тұр, әлгі Байжандікі жоқ. Ой, Алла, менің жаман қарамай шапкым кімге керек болды? Байжан шапкысы жоқ деп жүрсек, жаңағы Ердос деген немереміз алып шығып әлгіні құшақтап. Міне мен Байжан атамның шапкысын біреу ұрлап кетеді деп, мен жастығым астына тығып қойдым дейді. Сонан әлгін күлдік, мынау Жалайыр екенін білдіріп, қарашы, мына елдің басқаның шапкысын, наймандардың шапкысын неге тықпайды? Мынау неге Жалайырдың ғана шапкысын тауып алып тығып жатыр деп күлгенбіз бір. Сондай қызықтары бар немерелердің. Көп қызықтар бар ғой, қайсысы бар ойға түседі қазір. 1957-58 жылдары кішкентаймыз, 5-ші класс, 6-ші класс оқимыз. Мен көбінесе чика дейді, 4 чика тіркейтін Карл деген болды. Со Карлдың артына чикаға отырдым. Одан кейін Чикал деген болды. Сол Чикал деген несіне сенокосилкасына отырдым. Оның әбені Сейсенбай деген передовой тракторист болды. Сол үстінде сенокосилкасына отырып шөп шаптық. Бекен Есімбеков, мен, Құтымов Тұрғанбек, достарымыз өгізге мініп шөбеле тартатынбыз шөп маяға. Маяда Қаңтарбаев Шамил, Арғынбаев Бөгенбай, Лұқманов Мекет, әкесі менен Лұқман менен бәрі маяшы. Біз соған маяға
шөп тартатынбыз. Оларға тиетін ылғи қыздар тийтұғын, үлкен қыздар. Маған Сақып деген Ұзынбұлақтың қызы тийтұғын. Сол кешке дейін шөп тартамыз, кешке жақын өгізбенен жарысамыз. Ауылда жас бұқаларды үйретеміз. Ішімізде ең пысығы Есімбек Бекен деген болған. Әміролда Мелес бәріміз, одан кейін ат волокуш болды. Ат волокушқа мініп шөп тарттық. Мен ат тырмаменен әлке, Өмірбеков әлке атшықаменен шөп шабат жоңышқа. Мен атшықаменен жаңғыз ат тырмаменен тырмалайтығым. Сөйтіп өміріміз өтті. Жасымыздан сол құтылып тұрған Бек, Омаров Санат, Мелис Керейбаев, Үсенбаев Әміролда бәріміз каникулда колхоздың жұмысында жүріп өстік. Олар қазір үлкен, бәрі 80-нен астық, 83-теміз. Мелис Керейбаев Текелде тұрады. Композитор, Қазақстан композитор одағының мүшесі. Ғалым Мұратбеков ең ішіміздегі ерте ауылдан кеткен ғалым болды. Ол мына автобусный паркте механиктен бастап главный инженерге дейін көтерілді. Әміролда ауылда мастер, строительный мастер болды, одан прораб болды, одан бригадир болды, одан кейін үлкен совхоз, неде, аудан бойынша үлкен совхоз, совхоз деген совхозға главный бухгалтер болды. Одан көтеріліп, Ескелді ауданының райсельхоз управлениясының главный бухгалтер болып, сол жерден зейнетке шықты. Сол ауылда бірге бізге өскен Вячеслав Павлович Славка деген болды. Әкесі тракторист. Сонда жас балаларды жұмысқа алмайды. Содан Славка екеуміз бірге оқыдық, жаспыз. Әкесі сондай мейірімді адам болған. 10 күн Славканы отырғызады тырмағасына, артына. 10 күн мені отырғызады. Сөйтіп өстік. Артынан кейін комбайнға, сенекапнительге комбайнда болдық. Бәрінде лыжы. Мен шешем күні колхоздың жұмысында істейді. Зарплата да аса көп емес. Лыжы жоқ. Жаздай сол сенекапнительде істеп комбайнда 53 сом ақша таптым. Содан 53 сом ақшаға барып совхоз Ағашқы деген жерден МТС-тен ақшаны алып, шешем маған лыжа әкеп берді. Сол лыжыменен болдық. Содан Славканың көршісі болды, Рыбалов Владимир деген. Ол енді сомдық, шустрый, орысшаңда, қазақшаңда сөйлеп, домбыра да тартатығын. Бір күні қарындасы бір патрон тауып алып кепті, дәу. Әлгіні, енді свет жоқ онда. Майшам менен үйді майшам болады ғой. Соған шешесі кір жуып жатып, өзі отырып, әлгіні чұқылап отырып, атылып, екі саусағынан бір көзінен айырылды. Бауыры Валентин деген Москвада болған, оқып жүрді ма, жұмыс істеді ма, сол алып кетіп, сол жерде вставной көз салып қайтты. Содан Чикадамыз ғой, Әбен Сейсенбай деген ақсақалда. Содан Тасбұлақ деген жерде шөп шабамыз. Ауылға концерт келді десе, бітті. Әлгі Вовкамыз Рыбалов. Тоқта дейді, не болып қалды?
көзім түсіп қалды дейді. Содан көзін бәрі жабылып іздейміз. Табылмағаннан кейін үйде бір запасы бар дейді дағы жаяу кетіп қалады. Содан кешке жақын концертке алып келеді бізде Тұрсынғали ақсақал. Кешке жақын концертте жүреді. Ей, көзін таптың ба десең, жоқ аузыма салып қойғам деп айтады. Содан бұл Германияға көшіп кетті түгел бәрі семьясы менен. Талдықорғанда 2 қарындасы ғана қалды. 5 жылда, 6 жылда келіп тұрады. Әрбір үйге қонақ жасап шығарып саламыз. 2 баласы болды, өте бұзық. Кішкентай 2 баласы. Мен үйде қоңырда тұрғанбыз. Қоңырда алабай ит болған. Кавказский ит дәу болған сондық. Әлгі ешкім, менен басқа ешкім жоламайтын. Тамақты да ешкім бермейді, мен ғана беремін. Тәңіртес беріп кетем рейске кетерде. Соның үстіне мініп ап, жанында жүр әлгі 2 бала. Бұл әуелі жолтай бәріміз үндеп, әуелі сөйлемей қалдық. Анан екеуін жұтып қоятын ит анау. Сонда қорықпай әлгі итке мініп апты. Біреу 3 жаста, біреу 5 жаста. Иә. Міне сондай қызықтары бар әлгі балалардың. Қазір Володька айтады, жеке тұрады екен Германияда, бір қалада, ұмытып отырмын. Әлгі балалары келіп, пятница күні келеді екен дағы, продуктысын бәрін дүкеннен алып беріп, суббота-воскресенье бірге болып, одан кейін сабақтарына кетеді екен. Қазір жігіт болған жоқ. Сол ғалымда телефоны бар, сол видик неменен анда-мында сөйлесіп тұрамыз. Қалы жақсы. МТС болды қоңырда. Біз 4-5 оқығанша. Сол МТС'те ылғи орыстар болды. Сол орыстардың жігіттермен жолдас болдық. Қызыл жұмыртқада жеп сөйтіп жүрдік. Алмаға түстік. Ленгард деген немістің. Платинаға суға түсуге барамыз. Біздің алдымыздағы үлкен жігіттер Манап, Екпін Әділбеков, Ұзақбай, Тезбаев. Сол кісілер велосипедпен барып, сол Чапай марқомның бауыры Екпін Әділбековтен. Сол суға түсіп, сол жерде мерт болды. Қайтыс болды. Оны ешкім ала алмайды. Егор деген комбайнер болды, неміс. Соны шақырып, комбайн уақытысында как раз. Соны алып кеп, сол сүңгіп, шашынан ұстап, алып шықты әлгіне. Содан Чапай, сол Екпін деген ақсақал атын қойған екен Ермак деп. Содан Сельпоның председатель завсклаты болды. Сенің жиенің? Содан менің әкемнің қарындасынан туады Екпін деген ақсақал. Содан грамотный. Ешкімге волейбольный доп жоқ. Чапай екемізге волейбольный доп әкеп берді. Содан Чапай екеміз доп ойнап кеттік. Мектепті оқып жүргеннен бастап, 7-ші класстан бастап, әскерде де доп ойнадым сборныйда. Сол 57-59 жылдары ғой деймін. 60-61-62 жылдары мен Зерен совхозда оқыдым. О жерде де доп ойнап ауданның командасында ойнадым. Біздің қоңырда өте жақсы волейбольный команда болды. Облыста 1-ші орын алдық. Оны біз білмейді екенбіз, ұмытып қаппыз. Сөйтсек осы жақын арада Вячеслав Павлович Славканың честь оқушылары тамақ беріп еске алу жасады. Қоңырда спортзалда.
сол жерде көп ауылдың жігіттері балды. Сыдықов, Дәулет, Сыдықов, Совет, Қожақан Ақсақалдың баласы физрук болып істеген Славка мен екеуі бірге. Оқушылары соларға тамақ беріп, ұйымдастырып, турнир өткізді. 74-ші жылғылар. Енді 75-ші жылғылар эстафетісін солар алды. Ендігі жылы солар өткізеді. 50 жылдық нелерін әлгі кездесулерін. Шопыр болғаннан кейін бар жұмысқа жібереді ғой, путевка беріп. Стройкіде Байдүкен Ақсақал менен көп жүрдім. Одан кейін в основном көп жүргенім қырманда болдым. Сонда Қалқа Ақсақал менен басқа ешкімді алмайды оған. Өкілі деген жерде бәлем 1000 гектардай арпа себіледі. Қашқынбай деген жерде арпа 20-30 комбайн барады. Соның комбайнында да біз Қалқа Ақсақал екеуміз сопровождать етіп барамыз. Бірінші бункерді мен тиеп алып келеміз. Продуктінде, столовойға да бәрін ана кісі ответственный болады. Мен сол кісіменен обслужить ететін сол кісіні. Ақсақал екеуміз көп жүрдік. Өте қарапайым, аса көп сөйлемейді. Мұнаны бұлай жасайық, орақа дейді, жарайды деймін аға. Екеуміз путевка алдым ба? Алдым. Кеттік, қайда? Талдықорған, қайда? Алажиде. Ылғи в основном сол колхоздың жұмысыменен көп жүрдім мен ол кісіменен. Қалқаған мен Күлбану тәте туралы айтатын болсақ, ол кісілер өте бір мейірімді семья болды. Қай уақытта барсам Күлбану тәте үнемі бір ашуланғанын көрмептік біз. Ол кісі үнемі күліп, ой қарғаларым деп ылғи да сол бізді сөйтіп жүретін. Біз енді ауылдың кішкентай балаларымыз ғой, шашымыз жалбыраған. Сол үйге барсам, мен бір туған нағашымның үйіне барғандай болып өзімді сезінушем. Күлбан тәте сонда бізді өмір құмырында жатырқамайтын. Енді солай болып өстік. Бір ауылдың адамдары, бірақ сонда біз білмейміз ол кісілердің мынау қора жақтан келгенін, жалайыр екенін, бәріміз бір туған адам екен деп ойлайтынбыз біз кішкентай күнімізде. Міне осындай Қалқағанның енді Күлбан тәте мен екеуінің жатқан жерлері жайлы болсын, ол топырақтары торқа болсын, ол кісілердің бәрін көрдік. Күлбан тәтенің бауырсағын да жедік, кәмпитінде де жедік, кіріп шығып сөйтіп жүретінбіз. Еш уақытта ол кісі бізді жатырқап, немене келдіңдер деп ол уақытта ешкім айтпаушы еді ауылдың балаларына. Міне сондай балалық шағымыз өткен, сол ойымызға түсіп отыр. Жатқан жерлері жайлы болсын, ол кісілердің ұрпақтары аман болсын, бәріміздің ұрпағымыз аман болсын, деніміз сау болсын, ел іргесі аман болсын. Осыны түсіріп отырған Нұрланымыздың дені сау болып, тасы өрге түсіп, осы еңбегі ақтала берсін, бала шағасының қызығын көріп, мына 83-тегі шалдың жасын беріп, осының жолын беріп, Нұрлан жаным шөбіре сүй, немере сүй, шөбіре сүй, өсіп өркендей бер.